елімізде насыбайды заңсыз өндіріп таратқандар қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін Тесті заң жобасына түзету енгізу мәселесі қарастырылып жатыр бұл қадам насыбайға толық тыйым салуға мүмкіндік берет дедішкістер министерлігінің өкілдері халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексіне сәйкес шегілмейтін темекі өнімдерін заңсыз сатқандарға тоқсан теңгеден астам айыппұл жалпы насыбай антисанитариялық жағдайда қолдан жасалады оны пайдалану қатерлі ісік ауруына әкелуі мүмкін осыған орай полиция қазір түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр еске салсақ атырауда өткенде ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев насыбайға құмар қазақстандықтарды сынға алып оның денсаулыққа зиян екенін айтқан болатын акция барысында халыққа насыбайды тұтынудың зардабы және кәсіпкерлерге оны сатуға жол бермеу туралы құқықтық түсіндіру жұмыстары жүргізілетін болады сауда ережелерін бұзу фактілері анықталған жағдайда кінәлі тұлғалар жауапқа тартылатын болады